Ресей Федерациясы Қорғаныс министрлігінің ғимаратында тұтанған өрт толығымен ауыздықталды. Бұл туралы аталмыш ведомство өкілі мәлімдеді. Қазіргі уақытта жалының зардаптарын жою жұмыстары жүргізілуде. Қаза тапқандар жоқ, тек бір өрт сөндіруші жарақат алған. Айта кетейін, қызыл жалын күннің алғашқы жартысында тұтанған болатын. Оған қауіптіліктің ең жоғарғы деңгейі берілді. Алдын ала мәлімет бойынша электр сымдарының қысқаша тұйықталуы себеп болуы мүмкін. Тілсіз жау 3,5 мың шаршы метр аумақты шарпыды.